Азан болды ма? Ох, ой, екеуің тұрып қойдыңдар ма не? Ей, сен көршінің баласың ба? Неге келдің бұл үйге? Кет бар. Кет, кет, кет. Кет, көршінің баласы. Кет деймін, кет. Далаға шық, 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 шық. Бұл сенің үйің емес қой, ой. Ой. Сен ойын ба? Ой, ей, житель, қалайсың? Давай, жұмыс істейміз бе, ақша табамыз ба? Айтпақшы, менде ақша бар, мен көп ақша бар. Алмаздар, қайдасың? Ох, дала әлі түн болып тұр ма, азан болды да ойласам. Қайтадан ұйықтап алайық, кел, житель. Ох. Ох, азан болды. О, мына біздің құпия жердегі сейфтердің бірі. Біз осы жерге алмаздарды саламыз. Міне. Мынаның ішін жауып қойғанбыз. Ей, житель, қайдасың? А, ол далаға шығып кеткен сияқты. Мынау тұзаққа ешкім түспеді ғой. Аха. Пам, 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 пам. Аха, табалайық. Житель қайда кетті өзі? Житель, қайдасың? Житель. Житель қайда кетті? Житель. Житель, қайдасың? Житель жоқ, достар. Енді не істейміз? Житель. Үйде де жоқ. Қайда кетті ол? Житель. Житель. О, таптым. Житель, сен қайда кеттің? Житель, айтсай. Орасы ана жақта серуендеп қойған ғой. А, анау үйде ма? Иә. Жүр онда анау үйге. Ол кімнің үйі? Сен танисың ба ол үйді? Жоқ, танымаймын. Сатпақ-сатпақ үй екен, әшейін қара салған ғой. Кім бар екен бұның ішінде? Ей, кім бар? Фу, сасып атқан не ғой? Фу, мынаның заттары да біртүрлі ғой. Бұл кімнің үйі екен, достар, қалай ойлайсыздар? Бұл жаман адамдардың үйі емес па, ұрылардың? Қане, мына жақта кровать. Олар қайда өздері? Мә, мен қорқып жатырмын, достар. Олар келмей тұрғанда біз қашып кетейік тез-тез. Қашып кетейік тез-тез, иә. Житель, сен қаштың ба? Телефонмен звондап көрейінші. Житель, қаштың ба? Алло, житель. Сен қайдасың? А, мен Байтұрсын көшесі жақтамын. Аха, қазір барамын. Достар, бұл не болуы мүмкін? Сіздер айтыңыздаршы. О, міне. Келдік. О, міне Байтұрсын көшесі, ал житель. Житель. Бағана ғана кетіп қалдым, мен осы жақта тұрғанмын. Достар, осы біздің бір киномыздың өзі қанша лайк, қанша подписчик жинайтынын көреміз. Просмотр көбейтсеңіздер өте қуанатын едім. Сонымен жительді іздейміз. Әрі қарай видеоға кеттік. Ой, житель, обед ішіп алмадық па, кеттік үйге. Қашсай? Кешір. Қаш. Сен далаға шығасың ба уже? Жоқ, шықпаймын, әшейін тұрғанмын ғой. Әне, кел, обед ішіп алайық. Ей, мына сен мені алдап жатсың ба? Ей, алдауық. Ей, алдауық. Бері кел, бері, ей. Ей, алдама адамды олай. Қазір есікті құлыптап қоям әйтпесе. Ей, не болып жатыр өзі? Міне, житель мені алдап далаға шықпақшы болды. Бері кел, житель, бері кел. Бері кел. Бері кел. Қай жаққа? Қазір есікті сындырамын әйтпесе. Кел, тамақ ішіп алайық. Пеш қайда? Құдай білсін, пешті жақсы берейік. Айтпақшы, кітап оқып алмадық па, житель? Тоқта, кітап оқып алайық, мына жерден кітап алайық. О, алынды. Енді осы кітапты оқиық, кел. Житель. Мына тағы да қашып бара жатыр ғой. Өзі білсін, енді мен өзім оқи барамын. Мына жерге қоя салайын кітапты әлі. Мен жертөбеге кеттім, житель. Болмаса мына жақтан ақша ала салайын. Болды, осы алмас жетеді. Айтпақшы, ағаш тапсырып бере аласың ба сен? Жол қайда екенін білмейсің, иә? Қаш, мен далаға шығамын. Далада жаңбыр құйып тұр ғой. Давай, житель, біз стройка жасаймыз. Далада жаңбырға қоршануға. Және көрермендерге де үйретеміз. Қалай қарайсың, житель? Жақсы ғой. Давай. Енді стройканы бастайық. Достар, біз стройканы жасап жатырық. Біз қазір стройканы жасап жатырық жаңбырдың астында тұруға. Сіздер көріп жатқан шығарсыздар. Міне осылай. Өздеріңіз білетін шығарсыздар, өздеріңіз қандай стройка жасай аласыздар, комментарийға жазып кетіңіздер. Екінші жительдің өмірі дегенге житель мен ақ киімдінің өмірін дегеніне екінші сериясын күтсеңіздер, не лайк, 100 лайк болмаса, хотя бы 30 лайк жинап берсеңіздер түсіретін боламын. Болмаса 16 ма лайк жинап берсеңіздер. Мен бірінші бөлімін түсіріп жатырмын. Біз житель екеуміз мынандай стройка құрып жатырық. Мына жаңбырдың астында демалуға, мындай жаңбыр құймайтын. Бағана соткамен ойнап жатқан. Қазір біз житель қайда кеткенін білмеймін. Жарты көмегін көмектесті де, бірақ кетіп қалды өзі. Ол үйге кіріп кетті ау, жаңбырдың астында тұрмаймын деп. Уже түн болып жатыр, біз жарықта құраймыз дегенбіз. Аха. Екіншіде жительмен бірге істеймін постройканы. Осылай. Қазір. Не, біз азан болғанда постройканы құрап біттік. Міне, житель де келді. Кеше түнде көмектесті маған. Бірақ сен жарты көмекте кетіп қалдың ғой. Арамышка. Мен зато істедім ғой, мен істедім ғой. Я бұл істедім деп мақтанып жүр достарына, бүкіл досына. Міне біздің постройкамыз. Қазір сәндейміз бұл постройканы. Осылай бүкіліне қойып шығамыз. Осылай. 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 Осылай, осылай. Бүкіл жерге қойып шығамыз. Міне, қойып біттік. Біздің видеомыз житель мен дос дегенге ұқсамады, тек постройкаға ұқсады. Екінші бөлімде бұндай қылмаймыз, кешіріңіздер. Біз просто постройка қыламыз деп видеоны қызықтырмақшы болдық. Біз енді келесі, кешірім сұраймын көп-көп. Бірінші сериясын дұрыс түсіре алмағаныма. Келесі видеода дұрыс түсіремін. Просто житель постройка құрайықшы деп айтып кетті. Видеоны қызықтырдық па, қызықтырмадық па, білмеймін. Кешірім сұраймын көп-көп. Житель қашшы. Житель қашшы. Болды, осымен біздің видео аяқталды. Сіздермен болған Зако YouTube. Келесі видеода дұрыс күшті екінші бөлімін түсіретін боламыз. Ендеше сау саламат, қош болыңыздар.